Әрі қарай біздер 116, 117 беттегі тапсырмаларды орындаймыз оқулығымыздағы және Activity Book-тағы, яғни жұмыс дәптеріндегі 81 бетті орындаймыз. Олай болса, видеоны толық мұқият қарап шықсаңыздар. Ең бірінші, біздерде жаңа сөздермен танысып алайық, сосын барып 7-ші тапсырмаға оралатын боламыз. Scarf, яғни мойын шалма шарф, ия. Одан кейін бізде belt, белбеу, 3-те watch, сағат, 4-те mirror, айна дегенді білдіреді, 5 candle, майшам, 6 remote control, пульт, яғни, ия. 7 pot, яғни горшок дегенді білдіреді, 8 broom, яғни сыпыртқы, ия. Енді осы неде тапсырма бар, ия. Алтыншы тапсырманы орындап жіберейік. Read and complete. Оқы және толтыр дейді. Then match. Содан кейін мына суреттермен сәйкестендіреміз. Бұл жерде біз нені жазамыз? Яғни есімдіктерді. Оны, саған деген есімдіктермен толтыратын боламыз. Мысалға, can you see that watch over there? Ана сағатты көріп тұрсың ба дейді. Yes, whose is it? Бұл кімді? Я, көріп тұрмын. Кімді кім? It's Ақботас. Бұл Ақботанікі. Give it to her, please. Оған берші дейді. Я, оған деген білдіреді. Енді бұл жерде қайымнасы. Бір, мына бірінші әңгіме, мына бірінші әңгіме, бір, мына сей суретіне сәйкес келіп тұр. Келесі, what's the matter? Не болып қалды? This pot is very big. Бұл қаршық өте үлкен. Can you help me? Болады. Маған көмектесе аласың ба? Өтініш дейді. Me, please. Яғни, горшок туралы айтылып жатыр, ия? Горшок туралы міне екіде. Келесі, what's that? Мына анау не? It's mirror. Бұл айна. It's for you. You дәл осы қалпында алады. Бұл саған дейді. Әсел, oh, thank you. Рахмет дейді міне. Үшке, мынау. Do you like this scarf? Бұл шарф ұнайма саған. Yes, I do. Yes, олай. Let's buy it. Осы қалпында алады. Оны сатып алайық дейді. Көркеміз. For көркеміз. Көркемге сатып алайық дейді. Бөзде. Let's buy it for көркеміз birthday then. Сосын мұны көркемнің туған күніне сатып алайық дейді. Бұл төрт міне деға келеді. Take these candles and give them болады. Оларға. Майшамдарды ал және оларды қанатқа бер дейді. Яғни бізде қалып тұрған 5 бие. Енді 7-ші тапсырма. Жетінші тапсырма суреттермен мына жердегі 8 сөйлем берілген, яғни қай зат неден жасалғандығын айтуымыз керек. Және осы номерлеп сәйкестендіреміз. Мысалға, it's made of plastic. Ол пластикадан жасалады. It is used for changing channels on the TV. Бұл қандай кезде қолданылады дейді. Теледидардың каналдарын өзгерткен кезде қолданылады. Бұл remote control, яғни не пульт. It's made of metal, металдан дайындалады, or plastic, немесе пластиктан. It's used for telling the time. Уақытты айту үшін қолданылады. Бұл watch, яғни сағат, я, үш. Енді айта кетейін, made of деген жасалған дегенді жасалады, жасалған деген мағынаны білдіреді. It's used, қолданылады дегенді білдіреді. It's made of metal, дедік. It's used for telling the time, айттығы. It's made of leather, бұл жүнінен жасалады. It's used for keeping trousers up. Яғни, нені, біреу кетін, яғни шалварды ұстап тұру үшін дейді, я? Бұл бізде belt, яғни белбеу екен. It's made of clay, балшықтан жасалады. It's used for planting flowers in. Бұл не үшін қолданады дейді? Гүлді ішіне салу үшін, салып өсіру үшін. Сонда бізде бұл жеті екен, я? Міне жетінші суретте тұр. It's made of wax, яғни восктан жасалады. It's used for lighting a room. Бөлмені жарықтандыру үшін қолданылады. Бұл бізде не? Candle. Майшам. It's made of wool, жүннен жасалады. It's мана leather деген тері дегенді білдіреді, я? Wool, шерсть, яғни жүн, я? It's used for keeping you warm, яғни сені жылыту үшін қолданады. Бұл бізде scarf, яғни бір, я? It's made of wood, ағаштан жасалады, and straw. It's used for cleaning floors, еденді тазарту үшін, 8, я? It's made of glass, айнадан жасалады. It's for checking your appearance, келбетіңді тексеру үшін, қарау үшін қолданады. Бұл бізде айна, mirror, 4. 6-шы, 7-ші тапсырма орындалды, 116-шы беттегі. Енді 117-ші беттегі тапсырма. 116-117-ші беттегі, енді 8-ші, 9-ші тапсырмаға келдік. 8-ші тапсырмада, in 3 minutes right, 3 минутта сіз жазып үлгеруіңіз керек. Мысалға, пластикадан жасалған 3 затты атаймыз. Мысалға,
яғни қараңыздар, біріншісі үш неден, пластиктен жасалған затты айтамыз, remote control, watch bottles, yeah, бутылкілер. Екінші, two things that are used for writing, жазу үшін қолданылатын, екі нәрсе, pen, pencil, two things that are made of wood, ағаштан жасалатын, екі зат, broom and chair, three things that are made of metal, металдан жасалатын, кілт, медаль және сағат дедік. Енді тоғызыншы тапсырмада жүппен ойын ойнаймыз, яғни ол pot, горшок десе, ол горшок неден жасалатындығын айту керек. Мысалға, біреу scarf деп жазады, айтады. Скарф дейді. Сіз оны ойланып отырмайсыз, оның алдындағы жаттығы сөздерді қолданасыз. Міне, мысалға, скарф дейді. This, it's made of wool, it's used for keeping you warm. Дәл осыны олда жазамыз. Яғни, скарф деген жағдайда, мына сөйлем жазамыз. Міне, it's made of wool, it's used for keeping you warm. Екінші адам, мысалға, тағындай, мысал, mirror деп айтады. Міне, mirror деп айтады. Яғни мен ана жиі апарайын. Яғни міне, скаф десе, сіздер мынаны айтасыздар, я? Келесі, мысалға, watch. Қасыңыздағы жіп watch дейді, яғни сіз watch-ты не сағатты неден жасалатындығыңыз айту керексіз, я? Ол кезде, міне, мынаны айтасыз. It's made of metal or plastic. It's used for telling the time. Тағы не? Мынадағы барлық сөздер айтуға, я? Мысалға, remote control. Пульт. Ол кезде, қайсын айтамыз? Remote, міне, мынаны айтамыз. Одан кейін pot, міне, мына үлгіде тұрды. Мысалға, сыпыртқы, яғни broom, е? Broom деп айтады. Сіз, қай сөйлемді айтасыз? Міне. It's made of wood and straw. It's used for cleaning floors. Тағы басқа, әрі-әрі жалғастырып алып кетуге болады. Енді 81-ші беттегі тапсырмаларды орындайық. Үшінші тапсырма, е? Look, қара, choose, таңдай, and write sentences, және сөйлем жаз дейді. Яғни қараңыздар, мына үшінші тапсырма, оқулықтағы 117-ші беттегі мына бір тапсырмаға дәл осы тапсырма, я? Тек біздер, жаңында, яғни, заттың неден жасалатын, және не үшін қолданылатындығын жазамыз. Я, мысалға, біріншісінде, міне, мына үшінші жаттығының жалғасы мында тұр. The scarf is made of wool, шерстен, яғни жүннен жасалады, бойыншалма. It's used for keeping us warm, ол бізді жылы ұстау үшін қолданамыз дейді. Енді екінші суретте не тұр, бізде екіден басып жазамыз. Айна, я? Яғни осы жерге жазайын. Мына жаттығуды, міне, мына жаттығуды, міне, сегіз сөйлемді мына жерге жазып көрсетем. Себебі кілт сөздер мында тұр, және суреттер мында тұр. Қараңыздар, міне, бірінші кетті, я, үлгіде, я, ол бар, асын қараңыздар, екіде, міне, айна. The mirror is made of glass, яғни, мына glass деген сөз кетті. It's used for checking your appearance, келбетімізді қарау үшін, тексеру үшін, я, кетті. The groom is made of wood and straw, яғни, ағаштан немесе бұтақтан жасалады, яғни, groom деп тұрамыз, үшінші бізде не, сыпыртқы. It's used for cleaning floors, яғни, не үшін қолданады, еденді сыпыру үшін. The watch is made of 4 сағат, я? The watch. Сағат is made of metal or plastic. Metal немесе пластикден жасалады. It's used for telling the time. Tell the time. Яғни, уақытты айту үшін. The candle, майшам, 5. Candle is made of wax. Балауыздан жасалады. Және ол қолданады for lighting room. Бөлмені жарықтандыру үшін. Lighting room.
Не, like the room деп тұр. Келесесі, pot is made of clay. Яғни, горшок неден жасалады? Алты, балшықтан жасалады. Яғни, мені clay. Және не үшін қолданады? Гүлдерді салу үшін planting. It's used for planting flowers in. The belt, яғни, белбеу. Жеті. It's made of leather. Неден теріден жасалады. It's used for keeping trousers up. Үлкен әрпен жасалып кетті, яғни, шалбарымызды ұстап тұру үшін. Remote control is made of plastic. Яғни, металл о пластике де. Remote пультымыз неге жасалады? Пластиктен. It's used for changing channels on TV. Мына жаңа кетті белбеуді айтқанда. Барлығы орындалды. Яғни, біз мына жолаққа жазу керек бізде жаңа жазғандарды. Енді бұл жерге қарамен жазылған сөздің біреуін таңдау керек. Read and underline. Candles are made of. Яғни, майшамдар неден жасалады? Яғни, wax балауыздан жасалады. Brooms are made of wood. Яғни, сыпыртқы ағаштан жасалады. Pots are made of clay, балшықтан жасалады, горшоктар. Calculators are made of plastic, калькуляторлар пластиктен жасалады. Mirrors are made of glass, айналар әйнектен жасалады. Scarves are made of, яғни шарф, мойыншалмалар неден жасалады? Wool, шерстен жасалады. Енді бір дейді. Draw one thing made of wood, ағаштан жасалатын бір затты сал дейді. Ол орындықты салуға болады, иә? Үстелді салуға болады, тағы не, парта салуға болады. Ағаштан жасалатын бір затты салуға болады екен.